Ақтөбедегі лаңкестерді жихадқа шақырған Сирия уағышылары мен террористері мәселесі бүкіл әлемді әлі ойландырып отыр. Астанада осыған орай бір аптадан кейін өтуі көзделіп отырған кездесуге дайындық жүріп жатыр. Оған негізгі қос оппонент сириялық билік пен оппозиция өкілдері, сондай-ақ Ресей, Түркия, Иран мен Біріккен ұлттар ұйымының мүшелері қатысады деп жоспарлануда. Десе де елдестіруші ұстанымын жариялап отырған елімізде отағасы Сирияда, ал жары Қазақстанда қалып, соғыс кесірінен 5 жылдан бері қосыла алмай жүрген отбасылар бар екен. Бұл үлкен отбасының отағасы Махмуд Эль-Шаманың Сириядан әйелі мен балаларына жіберген сәлемдемесі. Марра қаласында еш алаңсыз өмір сүріп жатқан бақытты отбасының бейбіт тіршілігіне соғыс араласып, жұбайларды екіге айырады. 5 жылдан бері күйеуінің жүзін көрмеген Мәдина Жолдыбекова сыртқы істер министрлігі көші-қон полициясы мен елшіліктің табалдырығын тоздырса да, жолдасын Қазақстанға көшіріп алып келудің жолын таба алмапты. Я ходила, значит, в ООН. Мен көмек сұрап, Біріккен ұлттар ұйымының босқындар ісі жөніндегі басқармасына да бардым. Олар егер неке алматыда тіркелсе, оған босқын мәртебесі берілмейді деп мені кері қайтарды. Қазақстанға виза алу үшін алдымен мен Сирияға шақыру хат жолдауым керек. Ал бұл құжатты қабылдайтын Дамаскта орналасқан консулдықтың күлталқан шыққан. Күйімнің құжаттары да жоқ. Үйіміз қирап, барлығы жермен жексен болды. Аралас некеде туған 4 баланың үлкені 18 жаста, ал кішісі 9-ға енді толды. Көз жанарынан айырылған сіңлісі, отбасылы әпкесі барлығы бірге тарылып, нағаш атасы мен апасының үйін паналап отыр. Ал Сириядағы үйінің тасталқаны шыққан. Соғыс салдарынан мүлкіміздің барлығынан айырылдық, дейді келіншек. Ал отбасымен бірге алмай жүрген Махмуд жақындарымен ғаламтор арқылы ғана сөйлеседі екен. Нағаш атасы мен әжесі басқаша болып кетсе, әкелері келе алмай қалса, бұны анандай бүткіл бір елге сондай қамқорлық көрсетіп отырғанда өзінің 4 жиеніне қамқор ете алмай ма деген ойменен осы мәселені көтеріп отырмыз біз. Әйтпесе біздің қазақ басқаға жақсылыққа үлкен өзіміздің мәселелеріміз ылғи артта қалады. Ал жақын күндері Астанада Сириядағы шиеленістерді реттеуге бағытталған келіссөздер жүргізіледі деп жоспарланып отыр. Оған Астана процесі деген ресми атау да берілді. Бұл кездесуде Сирияға соғысқа аттанған 300 қазақ мәселесі, лаңкестікпен күрес тақырыптары да талқыланып қалуы мүмкін. Ресейдің сыртқы істер министрі Сергей Лавров аталмыш кездесуге ақштың жаңа әкімшілігінде шақырғанын құлақ қағыс етті. Алайда Мәдина мен оның отбасының тағдыры дәл осындай үлкен жиындардың көлеңкесінде қалып қоюы ықтимал. Жанар Жолтаева, Данияр Жүсіпов, Информбюро, 31 арна, Алматыдан.